сол киіз үйдің жасауына қатысқан сіздің арғы атаңыз. Арғы атаңыз. Сөйлем бойынша. Менің әкемнің әкем өртектігін соң арғы әкесі Борасын, Борасының әкесі Шәкір. Шәкір. Ол кісі жаңағы, енді жаңағы сөздерінде қосып айта кетейін, шүрді. Бұл жаңағы кешегі міне Әлбектің мамасы қайтыс болатын апамызға 97-ге келіп. Соң жаңағы ағамыз одан бұрын қайтыс болып кетті 92 жасында. Сабыралиев Абдулмәжит деген кісі. Сол кісінің бәріміз сол жаңағы үшінші поколениеде барып кездесеміз. Осылар жаңағы бәрі Шәкірдің тұқымдарымыз. Ол кісілер Шәкірден Дәулет дейтін бала болады, содан дариды. Біз Шәкірден Борасын туады, содан дариймыз. Тағы анау Борасын беттен тарайтындар бар, олар қырда бар жаңағы. Шәкір атаңыз қай жыл туылған? 1801 жыл туылған. Ал енді киіз үйді жаңа салған Шәкір сол қасында Апанас балаға ұқсайды. Шәкір деген үлкен, 4 жасқа үлкен Апанастан. Ай енді ана ағасы болады, ана інісі бар ғой, сосын енді ол айтқандарын тыңдай береді ғой. Сонымен ол киіз үйді жақсылап әдемілеп жасап береді, сосын бұған сол 4 жылдан кейін жаңағы өзіне бостандық береді Шәкірге. Енді анау біраз жыл жұмыс істеді ғой енді 4 жыл бойы Шәкірханның қасында отыру ғой енді. Ешқайда анау үнемі под контролім ғой бұл орысша айтқанда. Киіз үйді жасап бітіргеннен кейін анау өте әдемі киіз үй болып шығады. Оның енді соны жеткізу үшін оны тікелей мынан енді нарынғымнан да тікелей патшаға жіберілмейді ғой жаңағы. Орынбордың генералы губернаторы арқылы байланыс жасап соған хабар беріп, мен осындай бізде сыйлық бар, соны қалай жеткіземіз деген сияқты консультация алып жаңағы біраз жұмыстар жүргізіледі де соған дейтіндер енді осы біраз көлік, арба анау өмірінде киіз үйді көрмеген енді орыстарға ғана жеткізу керек қой, білдіріп өлмей. Бұл киіз үй Жәңгір ханның тапсырысымен жасалған. Жәңгір ханның тапсырысымен жасалған. Иә, Жәңгір ханның тапсырысымен жасалған. Ал бұл соны рецепті бұл кісі жаңағы жалпы Жәңгір ханның бір жақсы көзқарасында болады. Яғни шеберлігіне байланысты ғой, зерелілігіне байланысты. Сосын бірақ жаңағы көтеріліс басталған кезде көтерілістер ішінде жаңағы өзінің інілері бар көтеріліске қатысып жатқан жаңағы досахан сияқты солардың бәріне сосын исатаймен де жақсы болады бұл кісі. Исатай енді старшын болған кісі ол да. Соған қаруып жасап 4 жыл бойына Жәңгір ханның үйінде жаңағы соған қызмет етеді. Зергерлік қызметтер жүргізеді 4 жыл бойына. Бірден жауап бар, жаңағы көтеріліске қару сұрап бар, енді маған жер бер демейді ғой. Жоқ, сол жаңағы көтеріліске қару жарақ жасап берген осы ұсталар сіздің атаңыз жаңағы Шәкір ата, Көпен ата, Фанас ата да. Содан кейін жаңағы жеңіліс тапты ғой енді ол көтеріліс. Махамбет Исатайды тікелей таныған атаңыз да. Содан кейін Жәңгір ханның жаңағы несіне ілігіп енді ызасына ілігіп жаңағы атаңыз 4 жыл сол Жәңгір ханның есігінде еңбек етті. Есігінде еңбек етуге тиіс болады. Сол қолы шебер адам ғой, андай шебер енді. Ол бүкіл сол Жәңгір ханның маңында бүкіл әйел адамдарына, қыздарына бәріне жаңағыдай әдемі заттар керек емес пе? Соларды жасап сол жерде болады. Ана жаңағы алтын күмістерін Жәңгір хан тауып береді, мына содан жаңағы көрікке салып жаңағыларды жасап беріп отырған ғой. Сосын 4 жыл ол дейтін біраз уақыт қой енді. Соны енді 4 жылдан кейін Жәңгір ханның өзі бұған жаңағы ал енді сен боссың енді не талабың бар, не сұрайсың дегенде бұл кісі жаңағы сонымен бүкіл ағайын туыма руластарыма бәріне сүйек деген жерді беріңіз, сонда тұрамыз деп сөйледі. Соның артынан жаңағы сол жерде колхоз құрылған, онда жаңағы айтқан тек қана тәсілкерлер болған. Соның ар жағында жаңағы жайықтардан жас кадр әнжер дейтіндер бір жеріміз 30 колхоз бар деп азғантай ғана жерде бар. Өйткені ана рудың бәрі бір бөлек, жайықтарыңа бір бөлек, жаңағы есен темірлеріңе бір бөлек. Ру-руға бөліп берген.
Sonu menin bu kısım ralpı sen de Kılcağımda yürüm istiyor bir adamsın o. Buna kazaklarda bana da yokum var. Tiltilik deyim. Tiltilik deyim yokum bunu. Со қадырдың кімнің шәкірдің өзіне оның арғатасы қадыр дейтін жаңағы мықты зергер болғансы екен сарының баласы қадыр дейтін бар сол енді оны сар деген кісі әрі қарай аталары әрі қарай жоғарылай беретін болсақ ол да бар осы мына сары сосын жаңағы өтейдің балдары бұлар жаңағы сары менен тағы бір інісі екеуі Bunlar da жаңағы одан бұрынғы мына қалмақтарға қарсы сосын қазақтарға қарсы соғыстарға жиі қатысып тұрған өйткені мына адай көтеріліс дейтін жаңағы жалпы дейтін сегіз арса дейтін бұл бір үлкен феномен тайып бар ғой кез келген жерде жаңағы жауға шабып тұрған ол мына 1812 жылы жаңағы француздар москваны басып алып Оған біздерге тарихта беде береді оны. Москва вспыльонный пожар, француз Матана дейді ана. Наполеон. Иә, Наполеон. Алып алады Москваны, айдың үстінде ел не істеу керек жаңағы. Кутузов шегініп, Москваны тастап шығады. Сонда. Қалай француздар жеңу керек. Оны жаңағы француздарды ойбай, Москваны қысса салқын болып, соған француздар шыдай алмады. Анау да мынау. деген сияқты әңгімелерді айтқан ғой ол шындығында кері шегіріп мынау башқұрттардан нелерден сол мұсылман тайпаларынан сосын жаңағы мына жақта осы қазақстанның жаңағы жүздерінен біздерде сондай кіші жүзден 30 мың қол бар деген не бар қатысты иә сол жаңағы сосын ол кездегі атты әскер дейтін мысалы жаңағы әлгі немен жүріп жаяу жүріп соғысатын қарағанда мобильный ғой енді бүгін мен жерде болса болсаң келесі күні бір 100 шақырым жүріп тұрады соның арқасында болу керек жаңағы біздің аталарымыз сол соғыстарға қатысып жаңағы француздарды жеңген ғой енді қазақша айтқанда енді оны жаңағы сол кутузовтың көрегендігі мынау шегін жіберіп қайта соққы жасап нені босатып москваны босатып алды деп бізге түсіндірді ғой оның тіпті сол жаңағы адайлардың жалауы парижде бір музейде тұрған көрінеді иә оны бір парижде сонда тұрып сабақ беретін бір профессор қазақ сол үлкен материал жариялады жаңағы ана жерде адайлардың жалауы дейтін ол өзінің таңбасы бар ғой енді сол жөнінде бұл да бір жаңағы сол кездегі қарамай сол соғысқа кірісіп кететін замандарда болған оқиғалар ғой енді енді келіп жаңағы енді саған көбірек қызықтыратын киіз үй болғаннан кейін сол киіз үйден кейін жаңағы жалпы артына тыныштап жәңгір ханнан жер алып шәкір жаңағы сүйектіні содан кейін тыныш өмір басталғанға ұқсайды негізінде енді келесі сосын бұл киіз үйдің енді қайда кетті иә қазір қай жерде иә қазір қайда деген сұраққа жауап іздеу болды ғой соның санынан мынан европада бір музейде тұр деп деген дерек бар ғой иә соны жаңағы ол да жаңағы мына әрқым жанатырбаевтың осы жазбасы бар ғой соның ішінде иә әрқым жанатырбаев жаңағы мына шыңғыс айтматовпен сол германияға барғанда мынау енді қасында қол баласы сияқты жаңағы енді ол кезде рақым жан жас қой енді сол айтматовтың қасында жүріп жаңағы бір киіз үй тұрған музейге барады музейлерді аралаған ғой сосын мынау қырғыздардың киіз үйі ма қазақтардың киіз үйі мынаған киіз үй деген кезде сол ана айтматов айтады дейді мынау қырғыздардікі емес бұл сендердікі қазақтардікі